Атамның өтініші бойынша бүгінгі тойға келген халықтың бәріне тарат деді. Давайте сол үшін бір кішкене отрабатывать етіп алайық. Енді бүгінгі тойымызға келіп жатқан көріп отырмын. Тұраш атам өзі айтты, главный спонсор Атбасар қаласындағы Светофор магазин деді. Ал енді, құрметті қонақтар, бүгінгі тойымызға келіп жатқан қаншама қазақтың келіндері отыр. Давайте бүгінгі тойда мен анықтағым келіп отыр, алтын құрсақты аналар бар ма? Бес, үш бала, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, 10 балаға дейін әкелген алтын құрсақты аналар бар ма? Келіңдерші ортаға, подарка беремін. Кім бар? Төрт баладан көп дүниеге әкелген алтын құрсақты аналарымыз. Кім бар? Келіңіздер. Самал деген кім? Жібер. Келіңіздер. Кім бар? Алтын құрсақты ана. Бес, алты бала, жеті бала, разница жоқ, келіңіздер. Төрт, бес, алты. Билет екен. Жалындаған жанарай, жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Бір бұрылып қарамай, құбылып барадай. Тағы да кім бар? Ешкім қалып қойған жоқ па? Подарка беремін, тегін подарка беремін. Кім, қыздар, келіңдер, келіңдер. Кім бар? Жоқ. Төрт, бес бала дүниеге келген балалар бар ма? Келіңдер, кім бар? Әлия деген кім? Кім? Баян апа, келіңіз. Әттең, сүйген жүректің обалай, обалай, обалай. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша. Шығып жатыр, шығып жатыр. Ой, бәрекелді. Тұрар атам өзі бір акушер гинеколог болған сияқты сүйретіп келеді. Жүріңдер, жүріңдер. Так. Кім бар да? Ешкім қалып қойған жоқ па? Нұргүл келін, келіңіз, келіңіз. Бәріне подарка беремін. Жетеді. Подарка, иә. Так. Ответственный кім бар? Ответственный, давай, біреу қойып қояйық, ответственный. Подарка беріп отыратын. Қыздар, біреулерің келіңіздерші, подарка беріп тұрады. Әлия апа, келіңізші, аға. Подарка беріп отырасыз, келіңіз. Так. Ал, тынышталды. А, апам. Жақсы. Так, давайте былай істейік. Міне, төртеу, міне, мына. Герой отец. А? Герой отец. Жоқ, ол кісінің жұбайы шыққан шығар ортаға. Жоқ, жұбайы ауырып жатыр. Өзі келді. Өзі келді ме? Келіншегім. Жоқ. Мына Тұраш ағама бәрібір, ер азамат, әйел демей, бәрін үйретіп алып шығады ортаға. Так, тынышталайық. Құрметті қонақтар, сабыр сақтайық. Алдымен танысып алайық. Апа, есіміңіз? Мүгүлсім. Мүгүлсім апа, келіңіз бері қарай. Аха. Алланың берген қанша кішкентайы бар? Алтау құрсақ көтердім, қазір төртеуі бар. Екі ұл, екі қыз. Жалпы алтау. Бар ма шапалақ апама? Бірақ та қыз баланың жасын сұрамайды дейді, мен бірақ сұраймын, оған айып етпейсіздер. Жасыңыз? 66-та. 66-та. Келіңіз. Пока сіздікі бірінші орын. Апам ай, ай, апам ай, апам ай. Қалыңыз қалай, жақсысыз ба? Ломбардтың бастығы ғой кезіндегі. Жақсы. Есіміңіз? Ақмарал. Ақмарал апа. Мен де мамамның аты Ләззат десең. Алланың берген қанша кішкентайы бар? Жетеу. Жетеу. Көбіммен сегіз, көбіммен. Бүгілсім апа, рахмет сізге. Мына кісіде жеті баласы бар екен. Рахмет. Басқа беретін подаркам жоқ. Жасыңыз? 75. Чуть-чуть алға, алға, алға. Апа, келіңіз. Апа, есіміңіз, апа? Бақыт. Бақыт апа. Жақсы. Алланың берген қанша кішкентайы бар? Төртеу. Жасыңызды сұрамай ақ қояйын, бере салыңызшы бір подарка. Рахмет. Келіңіз, апа. Есіміңіз? Амандай апа. Алланың берген қанша кішкентайы бар? Жетеу, бірақ қазір бесеу. Жалпы жетеу. Сізде жетеу. Жасыңыз? 76-та. 76. Сіздікі? 76-ға кеттік. Жоқ, конкретно 75, 76. 75. 75. Мына кісіге берейінші подарка. Құдайға шүкір, тәуба, 7 баланың анасы, рахмет сізге. Мына кісіге де бір подарка беріңіз. Осындай алтын құрсақты аналарымыз аман болсын. Рахмет сізге. Келіңіз бері. Апа, қалыңыз қалай? Жақсы. Таныдыңыз ба мені? Таныдым. Сіз тұрмысқа шыққан кезде бетіңізді ашып едік қой десем. Ай, бәрек, бәсе сіздің де түгі жүзіңіз таныс. Сол көйлекті киіп алыпсыз ғой әлі сен. Ойна, ойна. Апа, ойна айтам. Есіміңіз? Сайран. Сайран апа. Алланың берген қанша кішкентай бар? 5. 5. Жасыңыз? 67. 67, 5. Келіңіз. Құдағи. Мына кісі өмір бақи информатика мұғалім. Келіңіз. Жақсы, есіміңіз? Күлпәш. Күлпәш апа. Алланың берген қанша кішкентай бар? 4. Жасыңызды сұрамай ақ қояйын. Мына кісіге бір подарка. Рахмет апа. Балапандарыңыз аман болсын, ортаңызда аман есен жүре берсін. Шапалақ апамызға. Келіңіз. Есіміңіз? Бану. Бану апа. Алланың берген қанша кішкентай бар? 5. 5. Сізде? 5. Тоже 5. Жасыңыз? 67. 67, сіздікі? 60. 60. До свидания, құдағи. Жасы чуть-чуть кішіректеу екен. Келіңіз, қазір сізге де кезек келеді. Подождите. Как вас зовут? Светлана. Зачем пришли? Ой, зачем пришли? Қай жағынан келдің? С какой стороны вы? Родственник, родственник. Міне, Арман дегенімнің келіншегі. Көрші, бәрекелді. Көршіге бір шапалақ. Сколько у вас детей? 5. 5. Қазақша айтады. Сізде? 5. Жасыңыз? Сколько вам лет? 40. У вас шансов много. Вот на кісіге бере салыңыз. Пока подождите сейчас. Апа, келіңіз. Кәдімгі күшті көйлек киіп отырсыз. Есіміңіз? Сенім. Сенім. Келін. Бірінші рет естіп тұрмын сенім деген ат. Алланың берген қанша кішкентай бар? 5. 5. Кішкене громкость бола ма чуть-чуть? Аха. Жасыңыз? 52-де. 52-де. 5 баланың анасы. Рахмет. Мына кісіге беріңіз. Рахмет. Пока вы в первом месте. Бірінші орын. Келіңіз. Тәте молодец вообще. Өмір бақи күліп жүреді бір болсын. Бірдеңе ішіп аламын, шегіп аламын деп. Ойнайды, апа, келіңіз. Есіміңіз? Самал апа. Алланың берген қанша кішкентай бар? 5. 5. Сізде? Тоже 5, да? Аха. Жасыңыз? 42. 42. 40. Мына кісіге беріңізші. Балаларына бірдеңе беріңізші. Ойнайтын бірдеңе. Келіңіз. Апа, есіміңіз? Баян. Баян апа. Сіз біреуге ренжіп тұрған сияқтысыз ғой. Бір жеріңізді ауырып тұрған жоқ па? Супрастин деген дәрі бар ма? Ойнайды. Алланың берген қанша кішкентай бар? 5. 5. Жасыңыз? 38. 38. До свидания. Еще біреу тапқанда ғой кішкене. Көбірек подарка береді. Аман аман болсын. Мына кісіге қарап тұрсың бір ғой, үйдегі тюльді киіп кеткен сияқты сіз. Апа, есіміңіз? Нұргүл. Нұргүл апа. Қанша кішкентай бар Алланың берген? 4. 4. Жасыңыз? 41-демін. 41. 5. Рахмет. Так, келіңіз бері. Бүгінгі тойымыздың ең жас келіні мать героиня, яғни көп балалы ана. Ағамыз отыр ма осы жерде? Шақырыңызшы бері. Отец герой. Бала табудан басқа немен айналысасыздар? Келіңізші бері. Осындай ағаларымыз аман болсын, ағай. Аға, былай істейік. Алланың берген неше кішкентай бар? 5. 5. Келіңіз, ал. Сіз біреуге ренжіп тұрған сияқтысыз ғой, 5.